Қазақстанның балық өнімдері әлемнің 21 еліне экспортталып жатыр. Тек осы жылдың басынан бері елімізден 15,6 мың тонна балық сыртқа сатылды. Бұл туралы экология және табиғи ресурстар министрі Ерлан Нысанбаев айтты. Жалпы үкімет 2021 жылғы сәуірде балық шаруашылығын дамытудың 2030 жылға дейінгі бағдарламасын қабылдаған. Оның аясында 2030 жылға дейін 270 мың тонна балық өсіру, ішкі тұтынуды жылына 134 мың тоннаға дейін ұлғайту және балықтың табиғи популяциясын 7% арттыру көзделіп отыр. Бағдарлама шеңберінде қабылданған шаралардың нәтижесінде саладағы бизнестің іскерлік белсенділігін өсуі байқалды. Мәселен, 20-шы жылмен салыстырғанда балық өсіру шаруашылықтарының саны 2 есеге артып, 383-ке жетті, ал балық өсіру 9 мың тоннадан 19 мың тоннаға дейін өсті.